бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы Африка елдері. Африка Евразиядан кейінгі екінші орында алатын материк болып саналады. Оның жерінің аумағы аралдармен қоса есептегенде 30 миллион квадрат километрді құрайды. Солтүстіктен оңтүстікке қарай 8 мың километрге, батыстан шығысқа қарай 7500 километрге созылған және оңтүстіктегі еңі 810 километрді құрайды. Жағалауының жалпы ұзындығы 30500 километр. Африканың экватор сызығы ортасынан кесіп өтеді. Не біздің экваторымыз? Құрлықты солтүстігінде Жерорта теңізі, батысында Атлант мұхиты, шығысында Үнді мұхиты мен Қызыл теңіз сулары шайып жатыр. Солтүстік шығысында жіңішке Суэц мойнығы, одан кейін Азиямен жалғасады. Гибралтар бұғазы арқылы Еуропаның Пиреней түбегінен бөлінген. Ірі шығанақтары Гвинея және Сидра болып табылады. Ең үлкен түбек Сомали түбегі. Құрлықтың шығысында Мадагаскар, Занзибар, Скотра, Мафия, Пемба, Камор және Сейшел аралдары орналасқан. Ал батысында Мадейра, Канар, Жасыл мүйіз, Гвинея және Аннабон сияқты көптеген аралдар орналасқан болып саналады. Қазір кезде Африка құрлығында 55-ке жуық мемлекеттер орналасқан. Оларды айта кететін болсақ, ол Марокко, Алжир, Ливия, Египет, Чад, Нигер, Судан, Эфиопия, Уганда және Камерун деген мемлекеттерді атап көрсетуге болады. Территориясы жағынан ең бірінші орында алатын мемлекет ол Алжир мемлекеті болып саналады. Алжирдің астанасы Алжир қаласы болып табылады. Және де Африканың ең биік нүктесі ол Килиманджаро тауы болып саналады. Килиманджаро тауының ең биік жері 5895 метрді құрайды. Қазіргі кезде осы суреттер біз Килиманджароны көріп отырмыз. Және де Африканың ең төменгі нүктесі Ассаль өзені болып табылады. Оның тереңдігі -155 метрді құрайды. Яғни ол теңіз деңгейінен 155 метр тереңде орналасқан болып саналады. Бұл Ассаль түбегіндегі көл. Қазіргі кезде Африканың саяси картасында 55 мемлекет бар. Олардың үшеуінде конституциялық монархия, оған Лесото, Марокко және де Эствани мемлекеттері жатқызылады. Намибия Федерациялық Республика және қаралған басқа мемлекеттер республикалық мемлекеттік құрылымды орныққан мемлекеттер болып саналады. Африканың елдерінің көпшілігінде шаруашылықтың бір жақты мамандануы, яғни экспортқа бағытталған шикізат немесе азық түрлері сақталған. Қазір сіздермен Африка елдеріне шағын сипаттама жасайтын боламыз. Африканың мемлекеті Нигерия. Нигерияның астанасы Абуджа қаласы болып табылады. Қазір кезде бұл жерде 195 миллионға жуық адам тұрады. Нигерия мемлекеті ол федеративтік республика болып саналады. Одан кейін бізде Кения. Кения бұл біздің Африкадағы Үнді мұхиты жағалауында орналасқан мемлекет. Оның астанасы Найроби қаласы, оның валютасы кениялық шиллинг және де көптеген өзінің атақты үлкен қорықтарымен елдің назарын аудартады. Және де бұл жердегі ресми тілдер ағылшын тілі және суахили тілі болып саналады. Одан кейін Гана мемлекеті. Гана мемлекетінің астанасы Акра болып саналады. Оның валютасы ганг сейділері. Президент және де бұл жерде ресми тіл ағылшын тілі болып саналады. Конго Демократиялық Республикасы. Оның
астанасы Киншаса қаласы, валютасы конголезиялық франк, және де оның ресми тілі француз тілі болып табылады. Негізінен Африка мемлекеттерінің көбісінде француз тілдері қолданылады. Өздеріңіз көріп отырғандай, Африкада көптеген жануарлардың түрлері көп кездеседі. Олардың көбінесе ыстыққа төзімді, және де жайылымда жүретін көптеген жануарлар болып саналады. Негізінен Африканың аралдары туристік жақсы дамыған мемлекеттер болып саналады. Сондықтан қазір кезде көптеген туристер осы Африка мемлекеттеріне саяхаттауды жаңа бір бағыт ретінде қарастыруда. Эфиопия мемлекетінің астанасы Адис-Абеба, бұл жердегі халықтың саны 109 миллионнан асады. 2018 жылғы бойынша, және де оның негізгі валютасы эфиопиялық бір, және де ресми тілі амхар тілі болып саналады. Негізінен біздің Африка материгі көптеген жануарларға өте бай болып саналады. Және де қазір кезде біз сіздермен осы қосымша арқылы Африканың көптеген кейбір қорықтарына тікелей эфир жүргізетін боламыз. Яғни бұл қосымша бізге Африканың мемлекеттеріне виртуалды саяхат жасауға болады. Ең бірінші біздің қарайтынымыз бұл пілдер саябағы. Өзіңіз көріп тұрғандай, бұл жерде бізге тікелей эфир көрсетіліп отырады. Музыка қараңғы болғандықтан ештеңе көрінбейтін сияқты. Бізге келесі паркке өтсек, яғни бұл камералар бізге жасырын жасырынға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 ғ
біз Африкаға виртуалды саяхат жасай аламыз. Келесі. Яғни бұл қосымшаның өзіндік мүмкіндіктері өте көп. Қазір көріп отырғанымыздай, бұл жерде тіпті тікелей эфирде осы Африкада жануарлар өте көп және де алуан түрлі болып саналады. Құрлық сүтқоректі жануарларға, әсіресе тұяқты жануарларға бай болып келеді. Жер шарындағы 51 туысқа біріктірілген сүтқоректілердің 4-1 пайызы осында шоғырланған. Тек қана Африкаға тән жануарлардан ол Африка пілі, керіктер, зебралар, адам тәрізді маймылдар үшін. Қазір мен осы қосымша арқылы сіздерге өте жақсы мағлұматтарды көрсеткім келіп отыр. Қазір біз сіздермен Египетке виртуалды саяхат жасайтын боламыз. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Египет бұл Африканың шығыс жағалауында орналасқан мемлекет болып саналады. Қазір сіздермен осы Африканың Египеттің, яғни көрікті жерлеріне саяхат жасайтын боламыз. Неге осылай біз деген жерлерді қарауымызға болады. Бұл бізде адамдардың табынатын монастыри болып саналады. Оның атауы Мина монастыри. Өте керемет. Өте әдемі. Бұл жерде бұл жақындады барлығын алыстырта аламыз.
келесі ол цитадель. Осындай түрде біз барлығын қарап шығаламыз. Өте керемет. Өздеріңіз білетіндей, Африкада көптеген шөлдер бар. Осы шөлдердің бірі болып саналады. Бұл бізде Египеттің көрікті жерлері қазір көрсетіліп жатыр. Қазір біз сіздермен Египеттің астанасы Каир қаласындамыз. Міне осындай түрде біз сіздермен Африкаға бармай-ақ осылай саяхат жасауымызға болады. Бағыттарын өзгерту арқылы біз ары-бері жүре аламыз. Міне осылайша біз пирамидаларды көрімізге болады. Бұл пирамидалар бізде әлемнің жеті кереметіне енгізілген болатын. Осылайша біз сіздермен осылай сабақты, қызықты өткіздік деп ойлаймын. Сізге осындай мәліметтер осы қосымша арқылы сабақ өткізілген ұнады деген ойдамын. Осылайша біз сабағымызды аяқтайық. Сізге рахмет, үлкен табыс тілейміз сізге. Сау болыңыздар, келесі кездескенше.